Астананың әкіміне алғашқы тапсырма жүктелді. Жеңіс Қасымбек шақырдағы ауысу мәселесіне шешуге тиіс. Өйткені жұрттың денім тіршілік нәрін үйге келіп тұрған құбырдан емес, дүкеннен сатып алып ішеді. Сарқынды және кәріз суларына қатысты мәселе де өткір тұр. Көгілдір отын жетіп тұрғанмен, оны тиімді пайдалану және жылудан таршылық көрмеу үшін атқаратын жауапты міндеттер тұр. Мұның сыртында шағын және орта бизнеске жол ашуға тиіс. Елорданың жаңа әкімін таныстырған үкімет басшысы бас қаланың басшысына бірден осындай маңызды тапсырмалар берді. Елорданың одан әрі дамуы және халық санының артуы ауыз судың жаңа көзін табуды талап етеді. Астана су қоймасында суды пайдалану мен сапасына байланысты мәселелер бар. Пайда болған сарқынды суларды тазарту үшін кәріздік тазарту құрылысының жаңа кешенін салуды бастау қажет. Алдағы уақытта бірқатар қосалқы электростанциялардың құрылысын бастау маңызды. Жылу тапшылығы мәселесін шешу үшін қысқа мерзімде 3-ші жылу электр орталығын және 3 газ жылу станцияларын қосу қажет.